Павлодарда осыдан 28 жыл бұрын тәжік ауған шекарасында қаза тапқан қазақстандық жауынгерлерді еске алды. Салтанатты шараға ардагерлер қатысып, ер жүрек батырлардың ерен ерлігі жайында айтты. Алдағы сюжетте тілшіміз жалғастырады. Биыл бітімгершілік батальонының Тәжікстаннан шығарылғанына 22 жыл толды. Қазақ батальоны сапында қызмет етіп, жат жұртта қаза болған жауынгерлерді еске алу үшін Қазақстан Республикасының тұңғыш бітімгерлерінің обелискіне гүл шоқтары қойылды. Тәжікстан шекарасын, Ауғанстан шекарасына 24 батальон қызмет еткен, соның 24-тің 21-інде шекарашылар батальон командирін атқарған. Жалпы 8-9 жылда 58-60 азаматымызды төрдәрлік, 300-400-дей жігітіміз жарақаттар алып, әртүрлі ауыр сорқаларға ұшыраған. Қазақстан Республикасының әскери қызметшілері мен шекарашылары 1992-2001 жылдар аралығында Тәжік-Ауған учаскісіндегі қарулы қақтығыста ТМД-ның сыртқы шекарасын қорғады. Сол кезде олар өз өмірлеріне қауіп-қатерді төндіретін міндеттерді атқарды. Басқа оқиғаларды айтамын, бірақ осын ұмытпауым керек. Бұл бірінші батальон тәуелсіз Қазақстанның жауынгерлік тасырманын орындаған Қазақстан территориясынан тыс жерде. Сонысымен бұл тарихта қалды. Сұмырыста шеп болған сарбаздар мен офицерлерге құрмет көрсету үшін бірге қызмет еткен және шекараны күзеткен ардагерлер жиналды. Сондай ақ 20-33 Павлодар әскери бөлімінің шекарашылары қатысты. Мөлдір Сағидолла, Ермек Сапаров, Юрий Белевский, Ертіс Ақпарат.